Алдарыңызда қазақы ертегісі. Ертеде бір бай басқа ауылға көшіп кетеді. Сол ауылда бір жалғыз бала ұйықтап қалып қойған екен. Бала жайлап ұйқысынан тұрса, ауылдың бәрі көшіп кеткен, ешкім жоқ. Бала жылайды, жылайды, көзінен жас шықпайды. Бір кезде қараса, аспанда қарға ұшып келе жатыр екен. Қара қарға, ала қарға, мені ауылға алып кетші. Ал қарға болса өзінше кісі болып ала көзімен қарап ұшып кетіп қалады. Сонымен бала жылайды, жылайды, қарны аш, әптен шаршаған бала топ етіп талып қалады жерге құлап. Оған жанашитын ешкім жоқ, бала иттей болып қайтадан тұрады. Бір кезде қараса, адамның досы нәзік қарлығаш ұшып жүр екен. Шиық, шиық. Шиық. О, қарлығаш, сен бұрыннан адамның досы едің, мені ауылға алып кетші. Дұрыс айтасың, балақай. Адам мен қарлығаш қанша ғасырдан бері дос болып келе жатыр. Айтпақшы, балақай, қайда барасың? Алматыға. 500 теңге бір Жамбылға дейін алып кетейін. Астана жас қала.